Мысырда төтенше жағдай. Уақытша үкімет экс-президент Мұхаммед Мүрсидің жақтастарын тұтқындап жатыр. Екі күн бұрын қозғалыс жетекшісі Мұхаммед Бадия қамауға алынды. Ал бүгін осы ұйымның тағы екі белді мүшесі ұсталды. Дегенмен исламшылдар шеруге әлі де шығатынын мәлімдеді. Уақытша үкімет болса, оны күшпен басуын жалғастырмақ. Ал әскерилердің шерушілерді күшпен таратуына наразы болып, қызметтен кеткен Мұхаммед әл-Барадей сотқа тартылады. Мысырдың бұрынғы вице-президенті ұлттық мүддені аяққа таптады деп айыпталуда.